Selametsizler mi balalar? Bugünkü sabahımızın takribi karapayım mekanizmlerden paydalasır kapsiyente de. Yazık boya karapayım mekanizmlerden karapayım mekanizmlerden paydalı hareket koeffisienti de. Uslay takıp bakmayak. Sonun içinde biz көлбөк жазықтык туралы алып көрөйүк, э? Биринчи деп коёк, көлбөк жазықтык. Көлбөк жазықтык. Көлбөк жазықтык дегенimiz не болот? Булай го мына, э? Тик бурчту, үч бурч деген сөз, э? Жүктүк бутен анаксы бастык түспөй калатын болуп турбайт. Козголуп турсун. Сонун бийтип эки жакты карап отуруп кийин экен да. Мына жак аш. Мына жагы эл да. Кандай да бир М деген массасы бар жүктү. Эп деген күч менен булай карай тартып чыгарыбыз керек да. Массасы М деген жүктү. Sonunda paydalasır koeffisient dediğimiz, bizim biletin anıqtamamız boyunca ol A paydalı jumıstı A toluk jumıska bölgün keteng. Bu jerde paydalı jumıs ol M, G, H. Al toluk jumısı F ta köbeytilgen L bolat da. Paydalasır koeffisient kanday bolu kerek degende. Paydalasır koeffisient ol birden kaytken günde kişi olur. Paydalasır koeffisienti ol birden kişi jäne teng bolur. Emese ol 100%'dan kişi bolu kerek bayağı. Al kerisinçe ol bolu mümkün emes onday nerse. Soğan baylanısı biz esepter çıkıp körümüzge bolat. Ya, misalı bir esep takip körsütöyüm men sizlerge, ya. Misalı bir yerde bir esep takip körek. Paydalasır koeffisient deydi, ya. Mine yerde mine. Bir жерде достаточный уровеньнин биринчи эсеби да жүктүн массасы 20 кг ул көлбөк жазыктык бою менен 40 ньютон күчтүн асеринен бир калыпты жылдамдык менен сүйрөтүлөт. Эгер көлбөк жазыктыктын узундугу 2 метр, бийиктиги 10 см болсо, онда көлбөк жазыктыктын пайдаласыр коэффициентин тап деген осындай эсеп экен, э? Bu sende esepti çıkarıp görüyük. 100'ün massası 20 kg. Berilgen jazamız. Massası 100'ün 20 kg. Kölbek jazıktıktın uzunduğu 2 metr. Uzunduğu 2 metr. Бийиктиги 10 см аш 10 см дейм. Пайдаласыр коэффициентин табуу керек. Сондуктан кайтабыз. Пайдаласыр коэффициентин белгилүү формула боюнча табабыз жанагыда. Пайдаласыр коэффициенти тең болот MGH бөлүнгөн
Эп тарту күші көбейтілген ел. Бізде эп тарту күші белгілі ме? Белгілі. Эп тарту күші бізде 40 ньютонға дейін. 40 ньютонға дейін. Олай болса енді орнына сандарын қоямыз да. 20 көбейтілген 10 көбейтілген 10 сантиметрді метрге айландырсақ 0,10-нан 1-ге тең. Бөлеміз еп тарту күші 40 ньютонға тең. Көбейтеміз оны. 50-ге көбейтеміз, 2-ге көбейтеміз. Сонда тең болады. Тең болады. Үстінде неше болады? Дәл ана 1-ге тең 20 болады. Астында 2-ге үстінде 80 болады. Немесе бұл 4-тен 1, да? 4-тен 1, немесе бұл 0,125, немесе пайызға айландырсақ 25 пайыз болады. Сонда бұл көлбеу жазықтықтың пайдалы әсер коэффициенттер 25 пайыз екендігі сөз, да? Енді осы есепке ұқсас есептерден үйге мынандай есептерді шығарып көріңдер. Үйге кирик жаңағы есептің нөмірі есептің нөмірін айтамын мен С20 С20 2 4 6 С20 2 4 6 Осыларды неметік білесіндер балалар. Ал енді назарларыңа рахмет. Сау болыңдар.